Түркістан облыстық мәслихатының кезекті 19-шы сессиясы өтті. Сессия жұмысында 24 мәселе қаралды. Күн тәртібінде әрбір сала басшыларының есебі тыңдалып, өзекті мәселелер ортаға салынды. Жиында сондай-ақ кадрлық өзгерістерге байланысты Түркістан облыс әкімдігі жанындағы бірқатар комиссиялар мен кеңестердің құрамына өзгерістер енгізілді. Жалпы сессия жұмысында қаралған мәселелер бойынша мәслихат депутаттары тиісті шешімдер қабылдады. Өз кезегінде облыс әкімі Дархан Сатыбалды сессия жұмысын қорытындылады. Мәслихаттың жұмысына сәттілік тіледі. Әрбір ауданда өзіне ерекшеліктері бар, өзіне сондай бейімделген халық бұрыннан келе жатқан соның бірнеше направлениені қолға алып, соны жұмыс істесек, арғай кішкене мына табысымызды, сосын жұмысты орында көбейт деген сондай ниеттеміз. Сол бағытта жұмыс істейміз. Халықтың сұранысы да сол, шын айтсақ. Сонша көп нәрсе керек емес, тек жұмыс тауып беріңдер, дұрыс бағытқа беріңдер деген сияқты, басқа еш нәрсе жоқ. Жалпы бюджеттің барлығы мүмкіншілігі шектеулі, өздеріңіз көріп отырсыздар. Қанша триллионнан астам бюджетіміз бар десек те, бірақ дегенмен де біздің халқымыз да көп. Жеріміз өспейді, бірақ демографиялық өсім бар. Сол демографиялық жылма жылға өсім болса да, сол жерден біз өнімділігін көбейтіп, осы халқымызды біз қамтамасыз ету керекпіз. Су жылма жылға азайып жатыр. Оны да қарап отырмыз. Асия құралымдағы да біз қарадық. Осы жерден бір орталықтарды ашып, мүмкін кеше біз Астанаға барғанда да әкімдермен кездесіп, сол жерде үлкен-үлкен ұлттық компания, басқа компанияларда жұмысшылар керек екен. Мүмкін солар дайындап, сол жаққа да жібереміз, жастарымыз үйретіп. Вот сондай жұмыстар басталып жатыр. Сіздерді де осындай жұмысқа белсенді қатысуға шақырамын.